Италияның теңіз сақшылары Лампедуза аралының жағалауында құрдымға кетіп бара жатқан қайықтан 81 мигрантты құтқарып алды. Олардың көпшілігі солтүстік африкалықтар. Құтқарушылардың айтуынша, мигранттар арнайы қайықтарға көшіріліп болғанда, олар мінген көліктің моторы мүлде өшіп қалған. Экономикалық қиындықтар мен соғыстан қашқан мигранттар бүгінде Италия үшін үлкен проблемаға айналып отыр. Азия мен Африкадан сапарға аттанған олар теңізде әртүрлі оқыс оқиғаларға тап болып, соңғы жылдары мыңдаған мигрант қаза тапқан екен.